Қайырлы күн, құрметті тыңдармандар. Көліктегі телематика және интеллектуалды жүйелер пәні бойынша лекция курсымызды жалғастырамыз. Кезектегі лекциямыздың тақырыбы – телематикалық жүйелер мен жолаушылар ағынын зерттеу. Лекцияда келесі сұрақтар қарастырылады. Бірінші сұрақ – қалалық қоғамдық көліктің өзекті мәселелері. Екінші сұрақ – жолаушылар ағынын зерттеу мақсаттары және тәсілдері. Үшінші сұрақ – жолаушылар ағынын зерттеудің автоматтандырылған тәсілдері. Бірінші сұрақ – қалалық қоғамдық көліктің өзекті мәселелері. Қазіргі таңда қаламыздағы қоғамдық көліктің заманауи талаптарға сай келмейтіндігі баршамызға аян. Өкінішке орай, қалалық қоғамдық көліктің дамуына жеткілікті көңілдің бөлінбеуі оның құлдырауына әкеп соқтырды. Қазіргі уақытта қоғамдық көлікте келесі басты өзекті мәселелері бар. Тым артық жүктелу, баяу жүру, қозғалыс кестесінің сақталмауы және тозығы жеткен автобустармен қызмет көрсету. Аталған кемшіліктер қала халқының басым бөлігінің қоғамдық көліктен жеке көлікке ауысуына ықпал жасады. Бұл қала көшелерінің жеке көліктермен тым артық жүктелуіне және қала ауасының жоғары ластануына әкеп соқтырды. Қазіргі кезде үлкен қалалардағы ең өзекті мәселелердің бірі көлік кептелістері болып табылады. Оның негізгі себебі жеңіл автокөліктердің тым көбейіп кетуі. Мысал айтатын болсақ, көптеген ірі қалаларда көлік ағынының шамамен 80-90% аралығында жеңіл көлік құрайды. Қалған 10-15%-ын басқа көлік құралдары құрайды. Орта есеппен бір жеңіл автокөлікке көлік ағынында 1,5 жолаушы келеді. Және жеңіл автокөліктер көлік ағынының негізгі бөлігін құрайды. Сыйымдылығы үлкен бір автобус қарбалас уақыт кезінде шамамен бір рейсте 100 адам тасуы мүмкін. Жеңіл автокөлік кептелісте тұрған кезде оның динамикалық интервалы 6,5 метр құрайды. Динамикалық интервал деген кезде автокөліктің өзінің ұзындығы және оның алдында тұрған кептеліс кезінде автокөлік арасындағы арақашықтық қосындысын динамикалық интервал деп атайды. Ал сыйымды үлкен автобус үшін бұл динамикалық интервал 15 метрді құрайды. 100 адамды жеңіл автокөліктермен тасу үшін бізге 67 автокөлік керек. Яғни әр автокөлікте 1,5 адамнан болған кезде 67 автокөлік 100 адамды тасымалдайды екен. Және де бұл автокөліктер жолда көлік кептелісі кезінде 67 автокөлік 435 метр жай алады екен. Ал бір автобус ол дәл осы 100 жолаушын тасу үшін бар болғаны 15 метрді ғана орын алады екен. Егер осы жеңіл автокөліктердегі барлық адамды бір үлкен автобусқа отырғызатын болсақ, біз кептелістегі автокөліктердің кезегін 435 метрден 15 метрге дейін, яғни 30 есе қысқартамыз. Қоғамдық көліктің дәл осы тиімділігі үшін оны көптеген ірі қалалардың әкімдіктері көлік кептелістермен күресудің басты айла тәсілі ретінде қарастыруда. Қалалық қоғамдық көлікті дамытумен қаланың экологиялық ахуалын да жақсартуға болады. Алдындағы мысалға қайта оралатын болсақ, жеңіл автокөлік қалалық жағдайларда орта есеппен 100 км жүріске орта есеппен 12 литр жанармай шығындайды. Сыйымдылығы үлкен автобус дәл осы жағдайларда 100 км-ге шамамен 30 литр дизель отыны шығындайды. 67 автокөлік 100 км жүрісте 804 литр отын шығындайды. Яғни бірде тасымалдау жұмысы кезінде сыйымдылығы үлкен автобус үшін отын шығыны 27 есе аз болады. Келтірілген мысалдар қоғамдық көліктің жоғарыда аталған мәселелерді шешудегі елеулі рөлін дәлелдейді. Алайда бұл жетістіктерге қол жеткізу үшін қалалық қоғамдық көлік тұрғындардың басым бөлігіне тартымды болуы тиіс. Ол үшін қалалық қоғамдық көлік келесі қасиеттерге ие болуы тиіс. Қол жетімділік, яғни аялдама үйден алыс болмау керек, және аялдамада күту уақыты көп болмау керек, қозғалыс кестесі сақталуы тиіс. Автобус таза болу керек. Заманауи қалалық жолаушылар көлігіне қойылатын базалық талаптар ол келесідей болып келеді. Ол жылдамдық, жайлылық, қауіпсіздік, экологиялық және тартымдылық. Ірі қалалардың
қалалық жолаушылар көлігінің заманауи қазіргі жағдайы базалық талаптармен салыстырған кезде ол төмен жылдамдықпен сипатталады. Көлік кептелістерінің арқасында шамадан тыс жүктелу, әсіресе қарбаласы уақыттарында қозғалыс кестесінің сақталмауы, қоршаған ортаның қатты ластануы және қолайсыздық. Екінші сұрағымыз – жолаушылар ағынын зерттеу мақсаттары және тәсілдері. Жолаушылар ағынын зерттеудің басты келесі мақсаттары бар. Қайталанатын қоғамдық көлік маршруттарын жою, екінші жолдардың жүктелуін ескере отырып маршруттарды бөлу, тасымалдауға қажеттілікті сапалы қанағаттандыру. Жолаушылар ағынын зерттеу қалалардың жаңа маршруттық схемаларын әзірлеу және қолданыстағыларын жетілдіру кезіндегі көп еңбекті қажет ететін іс-шаралардың бірі болып табылады. Жолаушылар ағынын зерттеудің келесі әдістері бар. Қолмен жүргізілетін және автоматтандырылған тәсілдері, сонымен бірге тәжірибе жолаушылар ағындарын жаппай зерттеу кезінде жолаушыларды есепке алудың қол әдістерінің дәрменсіздігін растады. Адам факторының соңғы нәтижеге айтарлықтай әсер етуі салдарынан қателіктер бұл жағдайда 10-50%-ға дейін құрады. Еңбек сыйымдылығын төмендету және жолаушылар ағынын тексеру сапасын арттыру мақсатында оларды автоматтандыру қажеттілігі туындады. Жолаушылар ағынын зерттеу тәсілдерін келесі түрде жіктеуге болады. Қолмен жіктелетін автоматтандырылған деп. Қолмен зерттелетін тәсілдер олар өз кезегінде көзбен бақылау арқылы, сауалнама арқылы және кестелік тәсіл деп бөлінеді. Автоматтандырылған тәсілдер ол инфрақызыл датчиктермен және видео жүйелермен жүзеге асырылады. Инфрақызыл датчиктер өз кезегінде белсенді және енжарлы болып бөлінеді. Лекциямыздың үшінші сұрағы – телематикалық жүйелермен жолаушылар ағынын зерттеу. Қалалық қоғамдық көлік маршруттарындағы жолаушылар ағындарының параметрлері және динамикасы жөнінде мәліметтерді жинау және өңдеу үдерістерін автоматтандыру жолаушылар ағындарын мониторинг жүргізудің автоматтандырылған жүйесін ендіру есебінен жүзеге асырылады. Бұл жүйе жолаушылар ағындарын зерттеудің дәстүрлі қолмен есептеу әдісін алмастырады. Жолаушылар ағынын зерттеудің автоматтандырылған тәсілі жолаушылардың кіріп шығуын тіркейтін датчиктерден және мәліметтерді жинайтын блоктан тұратын жүйені қолдануға негізделген. Автобуста әрбір есіктің үстінде контактысыз датчиктерді орнатады. Жетте бір суретте жолаушылар ағынын есептеудің автоматтандырылған тәсілі көрсетілген. Бұл жерде мұны көріп тұрсыздар. Автобустың есігінің жоғары жағында инфрақызыл датчиктер қондырылған. Бұл датчиктердің сәулесі көзге көрінбейді. Бұлар автобусқа кірген және шыққан жолаушыларды тіркеп отырады. Сонымен қатар автобус ол талдаушпен, ажыратқышпен және де навигациялық байланысу блогымен жабдықталады. Бұл автобус байланыс каналдары арқылы GSM, GPRS арқылы және орталық диспетчерлік қызметпен және автокөлік кәсіпорнындағы диспетчерлік қызметпен ұдайы байланыста болады. Жолаушының автобусқа кіруі немесе шығуы оның есік аймағындағы инфрақызыл сәулені өзуі кезінде анықталады. Барлық мәліметтер есептеліп, сымсыз байланыс арқылы бірыңғай мәліметтер базасына жіберіледі. Маршрут бойынша қозғалыс кезінде әрбір жабдықталған жолаушы көлік құралы GPRS ұялы байланыс каналдары бойынша автоматты түрде әрбір аялдау пунктінде кірген шыққан жолаушылардың саны және уақыты жөнінде жиналған мәліметтерді хронологиялық ретпен нарядта көрсетілген тапсырмаға сәйкес жіберіп отырады. Кірген шыққан жолаушылардың саны жөнінде ақпарат нақты аялдау пунктімен бортта аппаратура құрамына кіретін ғаламдық жерсеріктік навигация қабылдағышынан автобус аялдаған сәтте алынған мәліметтер негізінде байланыстырылады. Маршруттардан жиналған мәліметтер тұрақты сақталатын мәліметтер базасына жинақталады және әрі қарай қолданбалы бағдарламалық құралдар көмегімен өңделеді. Инфрақызыл сенсорлар белсенді және енжарлы болып бөлінеді. Енжарлы инфрақызыл датчиктер қозғалыс бағытын есепке алмай, жолаушылар санын тіркейді және жолаушылар ағынын рейс бойынша және тәуліктік есепке алу үшін ғана қолданылуы мүмкін. Тасымалданған жолаушылар санын білу үшін әр рейс үшін алынған санды екіге бөлу қажет. Қателік 10%-дан аспайды,
белсенді қос сәулелі инфрақызыл датчиктердің ерекшелігі кіретін және шығатын жолаушыларды есепке алу мүмкіндігі болып табылады. Германияда әзірленген матрикс жүйесі жолаушылар ағынын зерттеу мәселесінің инновациялық жаңа шешімі болып табылады. Ол объектіге дейінгі қашықтықты өлшейтін және оны 3D түрінде ұсынатын 500 пикселдік сенсорлық матрицаға салынған. Бұл жүйе сенсордың әрекеттеу аймағында адамдардың физикалық қатысуын өте жоғары дәлдікпен анықтауға мүмкіндігін береді. Жүйе жолаушылардың бойын анықтай алады. Бұл деректерді талдау кезінде жолаушыларды келесі түрлерге бөлуге болады. Ересек жолаушылар және бала жолаушылар. Бұл әдістің сөзсіз артықшылығы зерттеу адамның араласуынсыз жүреді, сондықтан объективті көріністі алуға болады. Дегенмен кемшілігі жоқ емес. Бұл жабдықтың осы түрін орнатуға және техникалық қызмет көрсетуге жоғары шығындар жұмсалады. Жеттегі суретте қалалық қоғамдық көлікте жолақсын электронды төлеу арналған құрылғы жұмысы көрсетілген. Қазіргі таңда осы электронды төлеу арналған құрылғыларға түсетін мәліметтер негізінде де жолаушылар ағын зерттеуге болады. Экранда жолаушылар ағынын автоматтандырып зерттеу кешенінің үлгілі қоғамдық көлікті қозғалысын диспетчерлік басқарудың автоматтандырылған жүйелерімен функционалды әрекеттесуінің жалпы құрылымы келтірілген. Тақырыбымызды қорытатын болсақ, жоғарыда келтірілген талдау қазіргі уақытта әртүрлі өндірушілер жолаушылар ағынын бақылау үшін құрылымы мен алынған нәтижелер бойынша әртүрлі құрылғыларды ұсынатындығын көрсетті. Қайсы бір жүйелердің практикалық орындылығы мониторинг субъектісінің қаржылық мүмкіндіктеріне және олардың қажетті дәлдігіне қойылатын талабына байланысты болады. Шағын, орташа және сыйымдылығы үлкен автобустардағы жолаушылар ағынына есептеу жүргізу үшін Irma CAN Basic байланысыз датчиктері бар жүйелерді пайдалану орынды. Олар зерттеу нәтижелерінің салыстырмалы түрде жоғары шынайылығын, яғни қателігі 5%-ға дейін, қарбалас кезеңдерде 8%-ға дейін нәтижелерді нақтылаудың жоғары дәрежесін ағымдағы уақыт режимінде ақпараттың түсуін қамтамасыз етеді. Жабдықтың құнын ақпаратты жинау мен өңдеудің қолмен әдістерімен салыстыруға болады. Сыйымдылығы аса төмен автобустардағы жолаушылар ағынын тексеру үшін зерттеудің кестелік әдісін қолданған жөн. Осымен лекциямыз аяқталды. Лекция материалдары бойынша бақылау сұрақтары экранда. Лекцияда қолданылған әдебиеттер тізімі. Назар қойып тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет. Келесі көріскенше сау саламат болыңыздар.